Сәлем, достар! Сіздермен бірге Кинотайм каналы. Бүгін мен сіздерге 2011 жылы шыққан «Кожа, в которой я живу» деген фильмді түсіндіріп беретін боламын. Жақсылап ыңғайланып отырып, соңына дейін көріңіздер. Еш өкінбейсіздер. Бұл фильмнің негізгі оқиғасы Испания елінің Толедо қаласында болған. Басты кейіпкерлерінің бірі әлемге танымал пластикалық хирург дәрігері Роберт Ледгард. Роберт өзінің ғылыми конференциясында жаңадан ойлап тапқан терісімен таныстырады. Бұл терінің артықшылығы ол маса және де басқа да түрлі жәндіктердің шағуына өте төзімді екенін айтады. Бірақ Роберт бұл тәжірибесін жүзеге асыру үшін оған тірі адам денесін пайдалану керек. Бір кездесу кешінде ол әріптестерімен осы жайлы ақылдасып жатқан кезінде әріптестері оған мұндай тәжірибелерді жасаудың заңсыз екенін айтып ескертеді. Бірақ Робертке бұл сөздердің ешқайсысы қызық емес. Себебі ол ұзақ уақыт бойы өзінің үйінде Вера деген адамды ұстап отырады. Және Роберт бос уақытында камера арқылы қызға қарап отырғанды ұнатады. Ал Вера болса оған барынша ұнап, оның тұтқын емес, оның сүйіктісі ретінде бірге өмір сүруді ұсынады. Бір күні үйінде Роберт жоқ кезде, оның үйіне жолбарыстың киімін киген бір еркек келіп, есікті қағып, өзінің осы үйдегі қызметкер Марияның біраз уақыттан бері жоғалып кеткен баласы екенін айтады. Мария өз баласын танып, үйіне кіргізеді. Сол сәтте жаңағы баласы бір магазинді тонап, полициядан қашып жүргенін айтып, және оған жасырынуға көмектесуін сұрайды. Сосын бір кезде жаңағы баласы камерадан случайно йогамен айналысып жатқан Вераны көріп қалады. Сол кезде өз баласынан қорыққан анасы сурманы ашып пистолетті алып, баласын қорқытып үйден кет дейді. Бірақ баласы қолындағы пистолетін тартып алып, оны үстілге байлап қояды. Сөйтіп жаңағы баласы үйдегі бөлмелерді аралап, бір бөлмені тауып алады. Екеуі сөйлесіп тұрып, жігіт ішке кірмекші болған кезде Вера есікті теуіп жіберіп, қашпақшы болады. Бірақ Сека оны ұстап алып, шешіндіріп, оны зорлайды. Сол сәтте анасы көріп отырған кезде үйге Роберт келіп қалады. Оны көріп жынданған Роберт бөлмеге кіріп, пистолетін алып, жаңағы жігітті атып өлтіреді. Сөйтіп Мария үйді жинап болып, Вера екеуі далаға әңгімелесуге шығады. Сөйтіп Мария Вераға жаңағы жігіт пен Роберт екеуі ағалы інілі екенін айтады. Оказывается, Роберттің бір әйелі мен баласы, яғни қызы болған екен. Роберттің әйелі Роберттің көзіне шөп салып, жаңағы жігіт пен қашқан сәтте олар жол апатына ұшырайды екен. Жол апатына ұшырағаннан кейін жаңағы жігіт қашып кетіп, Роберттің әйелін өртенген машинаның ішінде тастап кетеді екен. Сосын Роберт әйелінің сатқындығына қарамастан оны аман алып қалады. Бірақ әйелінің беті толығымен күйіп кетеді. Өз бетінен шошыған әйел терезеден секіріп өзіне қол жұмсайды. Секірген бетте өз қызының ауылына келіп түседі. Оны көріп қорыққан қыз психикалық ауру болып қалады. Әңгіме қызуына енді мінген кезінде үйге Роберт келіп жаңағы жігіттің мәйітін өртеп жібергенін айтады. Сол түні Роберттің түсіне 6 жыл бұрын болған оқиға кіреді. Ол түсінде қызының енді сауыққан кезі еді. Роберт қызын шақырса, қызы жоқ. Оны уайымдаған әкесі артынан шыққан кезде ес-түссіз жатқан қызын көріп қасына барады. Қызы есін жиып қатты қорқып жылайды. Роберттің түсі бітті. Енді Вераның түсі. Вераның шын аты Висенти екен және ол еркек. Оказывается, Висенти Роберт және оның қызы болған тойда болған екен. Сол болған тойда Роберттің қызы екеуі танысып далаға серуендеуге шығады. Шыққан кезде шөп шегіп алған жігіт ол қызға тиісіп оны зорлай бастайды. Қыз қорқып айқайлаған кезде Висенти оны бірақ ұрып талдырып қояды. Сөйтіп Роберт жаңағы жігіттің кім екенін біліп артынан қуалап оны ұрлап кетеді. Висентиді ешкім таба алмайды. Анасы тіпті полицияға барып Висентиға іздеу салады. Бірақ оны ешкім таба алмайды. Роберттің қызының ауыры қатты асқынады. Өйткені қызы зорлаушыны өзінің әкесі деп ойлап қалады. Одан қатты қорыққан қыз арада біраз уақыт өткеннен кейін өз өзіне қол жұмсайды. Қызы қайтыс болғаннан кейін Роберт өз тәжірибелерін қамауда отырған Висенти арқылы жүзеге асыра бастайды. Роберт қасына өзінің досын шақырып алып, екеуі бірге Висентиді Вераға айналдыра бастайды. Сөйтіп Вера Робертті теуіп үйден қаша бастайды. Бірақ қаша алмайтынын түсініп, қолына пышақты алып, өз өзіне қол жұмсайды. Роберт өзінің шеберлігінің арқасында Вераға операция істеп оны аман алып қалады. Күннен күнге Вераның түрі қызға айнала бастайды. Оказывается, Роберт оны өзінің әйеліне ұқсатып істейді екен. Басқа варианты қалмаған еркекке осымен келісуге тура келеді. Вера өзіне қарап боянып және йогамен айналысады. Арада біраз жылдан кейін Вера Робертке таңғы асты әзірлеп апарып береді. Таңғы ас барысында Вера Роберт енді оны жақсы көріп, өзінің сатпайтындығын және де адалдығымен ант беріп, маған бостандық бер дейді. Роберт оған сеніп, оны толығымен қабылдап, Мария екеуін шопингке киім алуға
жибереді. Сол кезде Роберттің үйіне Висентиді Вераға айналдыруға көмектескен досы келіп оған Висентидің анасы газетке іздеу жайлы хабарды айтып, оған немесе Вераны бересің, немесе мен сені полицияға айтамын деп қорқытады. Оның сөзіне қатты мән бермеген досы столдың астындағы суырманы ашып, пистолетін алып оны қорқытады. Сол кезде Вера келіп, жаңағы досына өзінің осы істі қалағанын айтады. Сөйтіп жаңағы досы үйден кетіп қалады. Ал Вера болса көзінің қырымен өзін газеттен көріп қалады. Сөйтіп оның ойына жаман ой келіп, сатқындыққа бел буады. Жыныстық қатынас барысында астына түсіп келейін деп Вера өзімен бірге пистолетті алады. Бөлмеге барып Робертті атып өлтіреді. Оны естіген Мария бөлмеге кірген кезде Вера оны да атып өлтіреді. Сөйтіп Вера үйден қашып анасының дүкеніне барады. Анасына өзінің кім екенін, не болғанын барлығын айтып береді. Кино бітті. Достар, бүгінгі видео сіздерге ұнаса, лайк басып, подписка істеп, өз ойларыңызбен комментарийде бөлісіп кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше.